Қазығұрт ауданы Ащыбұлақ ауылында 600 орындық мектепті қалыпқа келтіру жұмыстары жүргізілуде. Ащыбұлақ жалпы орта мектебіне қосымша ғимарат қосылып, жаңғырту жұмыстары қолға алынған. Осыған дейін мектеп оқушылары 2 ауысымда білім алған болса, жаңа оқу жылында 3 ауысымда оқитын болады. Ащыбұлақ жалпы орта мектебі 2005 жылы салынып, алғашында мүмкіндігі 270 балаға дейін қабылдаған. Бүгінде халық санының артуына байланысты білім ошағына келетін бала саны да артқан. Сол себепті 2019 жылы мектепті кеңейту жұмыстары қолға алынып, биыл құрылыс жұмыстары аяқталады деп жоспарлануда. Нақтырақ айтқанда тағы 150 балаға орын қосылмақ. Биылғында жаңа құрылыста спорт зал және асхана соғылып отыр. Мектебімізде IT сыныбы бар. Мультимедиалық сыныптар бар, интерактивті тақталар мен толық қамтылған. Жалпы мектебімізде 12 кабинет пайдаланып келген болатын болса, қазіргі таңда қосымша құрылыспен 20 сынып жаңағы оқытуға дайын. Биыл ауданда 4 мектептің құрылысы жүргізілуде. Барлығы да 2020-2021 оқу жылдарына толықтай дайын болуы қажет. Апаттық жағдайдағы мектептер жоқ. Тек қалыпқа келтіру жұмыстарын ғана қажет етеді. Ащыбұлақ жалпы орта мектебінің құрылысын мердігер МД Construction ЛТД жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қолға алған. Құрылыс монтаж жұмыстары қазіргі таңда 90%-ға аяқталып отыр. Ішкі жұмыстары соңғы жаңағы тазалау, майда-шүйде тірліктерін жасап жатыр. Сырттағы жұмыстар алдағы айдың, тамыз айының 10-на дейін құдай қаласа бәрі бітеді. Құрылыстың жалпы сметалық құны 337 миллион теңге. Бүгінгі таңға игерілгені 320 миллион. Айта кетейік, барлық жөндеуден өтетін мектептердің сыртқы қасбеті мен шатыры және терезелері толықтай ауыстырылады. Оған аудандық білім басқармасының өкілдері атсалысуда. Маржан Жорабай, Бақыт Байларов, жаңалықтар.